біздің киіміміз өркениет тарихының айнасы. Бұдан былай оның маңызы тек денені жабуға қажетті зат деумен шектелмейді. Ал сән және стиль адамның өзін өз танытуының бірден бір жолы болды. Өзінің қоршап тұрған материалды әлемнен астарлы мағына іздеп, заттардан, әдет ғұрыптағы белгілі бір нышаннан маңызды ақпарат табу қазақ халқына тән қасиет. Сондықтан ұлттық киім тарихы біздің ділімізді танытатын ғажап әлем. Бүгін бағдарламада Манамах бас киімінің құпиясы, халифтің уақытша қалпағы, кимешек пен әлечек басты назарда. Қазақ әйелдері хиджаб, никап немесе орамал тақты ма? Бұл өте өзекті мәселе болып табылады. Бүгінгі күннің бойжеткендері үшін бастарына орамал тағу ниеті сәнді қадам немесе рухани қажеттілік болса, біздің арға жерлеріміздің қоғамында мәселе бұлай қойылған жоқ. Ал дәстүрлі үлгідегі ерлердің бас киімдері, олар өзекті ме? Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы және басқа да мәселелерге арналады. Сіздермен тарихқа көз жүгіртіп, бас киімдерді тыйым мен құрмет, түрлер мен түрліліктер, материалдар мен үлгілер бойынша талдау күтіп тұр. Адамның сырт келбетіндегі бұл аксессуарға әрқашан ерекше көңіл бөлінеді. Және оның маңыздылығы жайлы өз кезегінде Коко Шанель мысалға былай деген екен. Ер адам түсініп болмайтын екі нәрсе бар. Бұл жаратылыс құпиясы және әйелінің қалпағы. Шығыс винтаж бас киімдерге назар аударады. Неліктен қазақтардың көпшілігі үшін бұл жай ғана аксессуар емес? Этностильдегі киім киіп жүруді қалайтын сәнқойлар нені білуі тиіс? Және қандай бас киім Орталық Азия елдерінде ерекше танымалдылыққа ие болды? Өткенге қарап басыңды исең, келешекке қарап жеңіңді сыбан деген шығыстың мақалы бар. Осы бір сөздерге қарап, адамдардың бас киімдерге қаншалықты мән бергендерін байқауға болады. Бұл кездейсоқ жайт емес. Ұлттық киімнің этникалық құрамдаушысы болып табылатын ең жарқын және айтарлықтай маңызға ие атрибут жайлы айтып отырмыз. Мысалға, қазақтар оны үйде де, түзде де, жауынгерлік дулығаның астына, мерекелер кезінде де киген, ешқашан басқаларына сыйға бермеген және жерге тастамаған. Қазірдің өзінде кейбір адамдар бас киімді бейберекет лақтыр салу, бақыт пен сәттіліктен бас тарту деген сенімде. Қалпақтар мен бейсболкаларды күнара ауыстырып тұруға үйреніп қалған бүгінгі адамдар үшін сән аксессуарға деген мұндай құрметті түсіну қиын. Ал біз үшін сән ұғымы болмаған заманға шолу жасау соғұрлым қызықты бола түспек. Өз заманында ежелгі көшпенділер бас киімге сиқырлы салт рәсімдерін жүргізу қызметін жүктеген. Ол ең алдымен бас пен шашты қорғауға арналған. Ал қазақ халқы үшін шаш мінажаттық түсінік болып табылады. Біздің ата-бабаларымыз адамның күш қуаты, бақыты, әл-ауқаты, сәттілік табысы шашта деп сенген. Волосы были одна из важных вещей. Шаштың маңызы өте жоғары болған, шашты қимаған. Балаға келер болсақ, бала дүниеге келгенде 40 күннен кейін шашын алып, ер бала болса, желкесінде айдар, ал қыз бала болса, тұлым қалдырған. Например, мальчику оставляли айдар сзади на затылке. Мұндай шаш адам қартайғанша өсе береді. Сәл қысқартып отырса да толықтай кесіп тастауға болмайды. Әсіресе жауынгер болса. Жауынгерді өлтіруге болатын болса, оның айдарын кесіп тастап, оны моральды тұрғыдан өлтіруге болады. Ойна убить. Можно было просто морально его убить, просто срезав ту же косу, да? Ерлердің шашына келгенде қазақтар дұшпанның бас терісін сыпап алатын үндістерді еске салады. Ал әйелдердің бұрымын қазақтар әрқашан сұлулықтың белгісі санаған. Бұл туралы әнжырлар мен ертегілер осы күндерде айтылып жүр. Тарихи тақырыпта түсірілетін фильмдер мен бейнебаяндарда әртістер шаштарына шолпы немесе бау тағып, сұлулығын арттыра түсуге тырысады. Мысалға кеңес заманда Қазақстан жұлдыздары биші Шара Жиенқұлова мен опера әншісі Күләш Байсейітова өнер көрсетуге шыққанда көп жағдайда ұлттық киім киіп, бас киім жайлы ешқашан ұмытпаған. Қазіргі қазақстандықтар арасында ең танымал ұлттық бас киім тақия деуге болады. Оны бүгінде ашық түсті барқыт, жібек, шыға немесе мақтаматыдан тігіп, алтын, шыны моншақ ойымен сәндей. Ертеде тақияның төбесіне міндетті түрде үкіннің қауырсындарын таққан. Если тақия носили девушки, то обязательно было украшено орнаментами, даже такими, скажем, мұндай тақияны бойжеткендерге ол міндетті түрде жеңіл көктемге сай оюлармен безендіріледі.
женские. Себебі бір қарағаннан ақ, оның әйелдерге арналған бас киім, бойжеткеннің бас киімі екен түсінікті болу тиіседі. Бессмысленно, то есть каждый. Шын мәнде ол мағынасыз безендірілмейді. Яғни, әрешекейдің өз мағынасы болған. Мысалға үкі. Одно из основных таких его. Оның негізгі міндеттерінің бірі адамды қорғау. В него вкладывали это оберег. Бала жайлы айтатын болсақ, оның алғашқы үкісін бесік келген. Сонымен қатар, кішкентай ұлғыздардың тақияларына міндетті түрде үкі таққан. Демек, бас киімдегі кез келген элементтің өзіндік мағынасы болған. Ну, то есть, в любом элементе, который присутствовал в головном... Мен өзім қала көшелерінде, күміс болмаса да түрлі безендірілген үкілі тақияларды кездестірем. Қалай болғанда да көріп жүрміз. Халық өзінің түп тамырына қайтып оралуда. Они все-таки у нас уже на текущий день встречаются. Народ. Біздің компаниямызға осындай тапсырыстар түсіп тұрады. Мы наша компания. Ал біз халқымыздың бұрын болған және қазірде сақталған дәстүрлерін ұстана отырып, сонымен бірге бүгінгі заманның талаптарына, үрдістерге сәйкес келетін. У нашего народа, но в то же время сделать такой головной убор, который. Қазіргі адамдардың заманауы киім үлгілерімен үйлесетінде бас киім тігуге тырысамыз. Время, чтобы он был в какой-то гармонии с общим современным видом, современной одеждой, современных людей. Тақияға қарағанда бөрік әйелдердің бас киімінің тағы бір түрі. Ауырлығы болған. Ол біздің заманымызға дейін жетті. Бірақ бөрік кино, театр, бейнебаяндар мен эстрадада ғана пайдаланып жүр. Ертеде оны аң терісімен қаптап, қысы жазы кие берген. Бойжеткендер оны тұрмысқа шыққанға дейін киген. Ер адамдардың бас киімдері де жас шамасына қарай өзгеріп отырған. Жасы ұзаған сайын қомақты бола түседі. Ер адамдар әр бас киімнің астына міндетті түрде тақия киген. Бас киімді тіпті ең жақын адамдарға сыйлыққа бермеу – бұл қазақ даласында бас киімдерге қатысты қалыптасқан тағы бір тыйым. Бас киімнің түрі мен пішініне қарап, барлық ру тайпалардың өкілдері болғанын көруге болады. Тобықтының төрт қиық аласа бас киімдері, керейлердің биік және жіңішке тымақтары, сыбандардың сырмалы алты қиықтары мен уақтардың сегіз қиықтары. Қазақтың классигі көшпенділердің ұлттық киіміндегі бас киімнің таңбалық рөлін қаншалықты жанды және дәл сипаттаған. Ер адамның бөркінің сыртқы түрі оның иесінің тұрғылықты жеріне, әулеттік қатыстығына және әлеуметтік мәртебесіне байланысты болған. Сарапшылар бұл бас киімді көне түркі бас киімдеріне жатқызады. Сондықтан да бәлкім бөрік бізге деген ғұндардың сәлемі болар. Бірақ ғұндардың бөркі сәл өзгеше, терісі сыртқа аударылған қасқырдың терісі болатын. Нұсқалардың біріне сәйкес ең сәнді және танымал бөрік болып, Русьтегі самодержавие, өз бетінше билеудің нышанына айналған танымал мономахтың бас киім саналады. Ия тарихшылар орыс патшаларында бұл құқықтың қалай пайда болғаны жайлы әлі дауласуда. Бірақ бас киімнің 13-ші ғасырдың басы 14-ші ғасырдың соңына жатады. Сырт көрінісі бөрікке ұқсайтынын атап өтпеу мүмкін емес. Кейбір мамандар мономахтың бас киімі Алтын Орда билеушісі Өзбек ханның Мәскеу князі Юрий Даниловичқа немесе хан қолдау көрсеткен Иван Калитаға жасаған сыйлығы деп есептейді. Келесі бас киім түрі кейбір дизайнерлер арасында ерекше танымалдылыққа ие. Сән үлгілерін көрсететін бойжеткендерге өзіндік ер мінезбен экзотикалық бейне беріп, сән сахнасында өте ұтымды көрінеді. Көшпенділердің ұрпақтары өздеріне таныс, жандарына жақын нәрсені бірден таниды және бұл кездейсоқ емес. Қаһарлықтың ызғарлы желінен қазақ жігіттерін тымақ қорғаған. Оны сондай-ақ малақай деп атайды. Бұл киіз немесе былғарыдан тігілген бас киім, желке, маңдай мен құлақ жақтары аң терісімен қапталады. Ерте кезде жігіттер өздеріне қалыңдықты қалай таңдаған туралы қызықты этнографиялық ақпар бар. Атпен шауып келе жатқан жігіт шүйіркелесіп тұрған бір топ бойжеткендерді көреді. Ең сүйкімдісіне көз салып сұлудың арқасынан малақаймен бар пәрменмен қағып қалады. Егер бойжеткен аяғын басып тұра берсе, демек ол мықты, тұла бойы тұрмыс құруға дайын. Ал егер құлап қалса, әлі қалыңдық деңгейіне жетпеген деген сөз. Осы жерде малақайлардың көлемінің қаншалықты үлкен болғанын көз алдымызға елестетіп көруге болады. Біреулер мұны өркениетті қоғамның ісі емес десе де, дала көшпенділерінің өз ережелері мен әдебі болған. Мысалға, бөлмеге кіргенде бас киімді шешу қажет деген ережені қазақтар былайша сақтаған. Бірінші бас киімдерін шешеді, бірақ сонда да жалаң бас қалмаған. Естеріңізге сала кетейік, тақия бас пен шашты қорғаған.
старики говорили, что каждый человек родился под определенной звездой. И эта звезда... Карттар әр адам белгілі бір жұлдыз астында тулады. Және белгілі бір кезеңде бұл жұлдыз адамға ықпал етіп, өзінді қорғау бола алады дейтін. Это один фактор. Второй фактор... Бұл міне бір фактор. Екіншісі, ер адамдар үйге кіргенде қалпақ, мұрақ немесе тулғасын шешу тиіс. Бірақ жалаң басын көрсетпейтінде бір қабат бас киімін міндетті түрде қалдыру тиіс болған. Должен был быть в головном уборе, чтобы не оголять темечко или голову. Бұл көне парсылар заманында жартасқа жазылған Бахитстун жазбалары. Ескерткіш қазіргі Иранда Персепіл қаласының үйінділерінде сақталған. Онда біздің заманымызға дейін 5-ші ғасырда өмір сүрген тайпалардың өкілдері бейнеленген. Олардың ішінде сақ тиграхаут, шошақ бас киім киген көшпенді ерекше көзге түседі. Жартастағы жазу мен Персепілдегі сарай қабырғаларындағы басқа суреттер, онда да қалпақ киген сақтар бар. Өзіндік сән энциклопедиясы ретінде қабылданады. Себебі парсы патшасының алдында бас иіп келген бағынышты тайпалардың көшбасшылары ең жақсы киімдерін киіп келген. Өткенге шолу жасау қазақтардың киім кию дәстүрінің біздің заманымызға дейінгі 1000-жылдықта. Ұлы даланы қоныстанған тайпалардың тарихымен қаншалықты тығыз ұштасатынын түсіну үшін қажет. Біздің ер адамдар әлі күнге дейін ақ қалпақ, киізден басылған шошақ басты ақ қалпақ тігеді. Ал тойларда қазақтан мерейтой иелеріне қалпақтың басқа түрі, айыр қалпақ немесе мұрақты сыйға тартады. Оның танымалдылығын бәлкім уақытша халиф болу талпынысымен түсіндіруге болатын шығар. Айырғалпақты төрелер ғана, яғни Шыңғысханның ұрпақтары ғана киген. Олар хан сұлтандардың ұрпақтары болатын. Оны да киізден тігеді. Бірақ екі жағынан қиылған жолақтары кең, төбесі биік конус тәрізді. Шыны моншақтармен, алтын жіптермен өте сәнді кестеленеді. Оған бір қарағаннан ақ төреден шыққан адамның киетінін білуге болады. Рашид, бисерім там, богатыми, золотыми нитями и так далее. Там по ней можно было сразу. Мұндай айырғалпақты немесе мұрақты байда болса, би болса да, қарапайым адам кие алмайды. Точно то же самое мұрақ, его по-другому называют мұрақ, это одно и то же. Халық оны күлкі етеді. Халық үшін ол некесіз туылған баладай саналған. Никто не мог одевать. Над ним просто бы смеялись. Он для него был бы как незаконнорожденный сын. 19-ші ғасырдың ақыны Кристиан Гентер орта ғасыр дәуірі туралы былай деп жазған. Мен түсінбейтін бір себеппен, қай өлке, қай уақыт болмасын, ақша, билік пен шенінің бәрі бір қалпақтан ақ көрініп тұрған. Қара шаңырақ пен бойжеткендік әлеммен қоштасатын шақ келгенде, қазақ қыздары сәукеле киген. Бүгінде қалыңдықтар сәукеле киеді. На изготовление его уходили очень. Сәукеле тігуге өте көп қаражат қажет болған. 600-ден 1000 рубльге дейін. Бұл патша заманындағы алтын рубльдер, яғни бір үйір жылқының құнындай. Бір сәукеле 500 жылқыға тең болған. 100 лошадей, 500 лошадей стоило одно это самое сәукеле. Салтанатты сәукеле сол замандағы сәнге сәйкестік қана емес, отбасының материалдық жағдайының көрсеткіші болған. Асыл тастар, маржан, күміс және алтын тиындармен безендірілген үйлену тойына арналған сәукеленің бірінші кезекте символикалық маңызы болған. Ол жас келінді жын шайтаннан, тіл көзден сақтап, отбасылық өмірдегі әл-ауқатты білдірген. Тұңғышын дүниеге келген соң жасана сәукелемен қоштасып кимешек киеді. Оны ақматадан тігеді. Ол бас, мойын, иық пен кеуден жауып тұрады. Кимешек ұрпақ жалғастырушы ретінде әйелдің жаңа мәртебесін білдіреді. Қазіргі уақытта Наурыз мерекесін тойлау және Қазақтың салт жораларын жүргізу кезінде кимешек киген жасы үлкен аналарды көруге болады. Көршілес Қырғызстанның киім кию дәстүрлері Қазақтың киім үлгілеріне ұқсас. Мұнда да қалпақ пен тақия киеді. Соңғы уақытта Қазақтың кимешегіне ұқсас элечек аталатын бас киім ерекше танымалдылыққа ие болуда. Илечек в старину каждая женщина, в принципе, сама умела наматывать. Илечекті тағу ертеде әрі елдің қолынан келетін. Жалпы солай болуы тиіс еді, себебі илечек әр баста болуға жет. Ыңғайлы болуы тиіс. Биіктігі мен енін өзіңнің бет пішініңе қарай өзің анықтайсың. Қазір біз илечекті бұрынғыдан өзгеше жасаймыз. 18 метр бұл жалпы ақыретке пайдаланатын орташа ұзындық. Бұрын қырғыздар, көшпенділер көшіп жүргенде илечекті ақырет ретінде пайдаланған. Біреу жол жөнекей қайтыс болса немесе әйелдер болса қалса, жаңа туған нәрестені орау үшін пайдаланған.
или же когда рожали женщины, то для новорожденной использовали. Сондықтан да қырғыздар өмір мен өлімді бастармен көтеріп жүреді деген нақыл сөз осы элечекке қатысты айтылған. Бұрын этнографтар және жалпы зерттеумен айналысатындар элечекті 18 метр және одан артық ораған дейді. Бірақ қазір біз элечекті күнделікті киіп жүргісі келетіндердің өтініші бойынша оның ыңғайлы, жеңіл түрін жасаймыз. Қазір оны 10 метрден ораймыз. Бір элечекке шамамен 1-1,5 сағат қажет. Қол үйренген шебер 1 сағатта жасайды. На одного элечека примерно уходит час-полтора. Қырғыз белсенділері элечектің танымалдылығын арттыруға көп күш салуда. Элечек киіп фотосессиялар өткізіп, баспасөз арқылы насихаттап, көшбасшы және депутат әйелдерді танымал тұлғаларды тартып, элечек киіп тіпті Мәскеудегі қызыл алаңмен жүріп өткен. Бірақ Қазақстанға оралайық. Пайғамбар жасына жеткенде көшпенді әйелдер кимешектің әлдеқайда қарапайым түрлерін таңдаған. Кесте мен безендірусіз ақ бас киім. В этом периоде уже человек становился более аскетичным, более. Бұл кезеңде адам тақуалыққа бойырып, сабырлы болып, басқа өмірге дайындалады. Снималась себя все украшения эти, блезык. Бұл жасқа жеткен әйел барлық әшекелерін шешіп, жастарға таратқан. Все раздавала. Вот. И уже можно было узнать. Например, когда женщина выдавала замуж дочку, через год дочка возвращалась навестить. Мысалы, әйел адам қызын ұзатып, бір жылдан кейін қызы төркіндетіп келгенде анасына ақырет матасын сыйлайды. Погребальный саван, ақырет. Слово ақырет. Бұл ені 45 сантиметр, ұзындығы 17-18 метр мата. Анасы бұл матаны кимешектің үстіне орап алады. Длиной около 17-19 метров. И она его наматывала на голову. Назывался сол орамал байлам. Поверх кимешека. Әрине, Қазақстанның ұшы-қиырсыз даласында мұндай молшылықтағы мата мен бас киімдердің түрлілігі қайдан келді деген заңды сұрақ туады. Мы в реальности нация буферная. Мы стоим между Европой и... Шындығына келсек, біздің ұлтаралық. Біз Европа мен таяу шығыстың, үнді Қытайдың арасында тұрамыз. Мы научились абсорбироваться. 7000 жыл ішінде біз сіңісіп кетуді жақсы үйрендік. Біз көптеген мәдениеттерді қорытып жақсысын алдық. Қазіргі уақытта бұл мата неліктен бұқардың матасы деген көп сұрақ туындайды. Осы маталар пайдаланылған. Эти ткани использовались. Привозили ткани, даже если взять работу. Сақ кезеңінің қазбаларын алатын болсақ, олардың қазіргі Кашмирден әкелінген жібек матаның болған туралы ақпарат алуға болады. Яғни матаны сол жақтан әкелген. Там не Китай, а современного Кашмира сейчас, территория, с того региона. Оттуда привозили даже ткани. Ауқатты отбасынан шыққан әйелдер қымбат маталардан тігілген, кесте, аң терісі, ою, рәшекелермен безендірілген бас киімдерді киетін. Мұның бәрі еуропалық саяхатшыларға, кейіннен көрші елдердің сәнқойларына да қатты әсер ететін. Қазақ билеушілерінің делегациясы Ресей империясына келгенде, көшпенді әйелдердің киім үлгілері ешкімді бейжай қалдырмайтын деседі. Первые были, естественно, это жены тоқалы. Алғаш келгендер сол хан сұлтандардың әйелдері болатын. Олар Ресейге ұлттық киімдерін киіп келгенде, ал бұл киім үлгілері Еуропа мен Азияның мәдениеттерінен құралса да, қазақ екендері көрініп тұрды. Бұлғын терісімен сәнделген. Патша сарайындағылар оларға қатты сүйсініп қараған. Украшалось там соболи мехами, вызывал восторг там в приемах царского двора. 19-шы ғасырдың соңында қазақтардың киімдері, соның ішінде бас киімдері өзгеріске ұшырай бастады. Бұған экономикалық және әлеуметтік мәдени факторлар ықпал етті. Кеңес хроникасының кадрларында сән мүлдем өзгеше. Көшпенділер отырықшылыққа көшіп, дәстүрлі киім үлгісін қала сәнмен алмастырды. Дәстүрлі кәсіптердің орнына фабрика өндірісі келді. Бас киімдерді ескі технологиялар бойынша жасайтын шеберлер ауылдық жерлерде ғана сақталған. Уақыт өтісімен кеңес стилінің әмбебаптылығы мен бірегейлігі өзектілігін жоғалта бастады. Тәуелсіздікке қол жеткізген соң республикада ұлттық бірегейлікті іздеу үрдіске айналды. Отандық дизайнерлер Орталық Азия мен Қазақстан халықтарының киім үлгілерінен шабыт алды. 21-ші ғасырда шығыс болсын, кез келген басқа болсын, этникалық сарын нағыз сәнге айналды.
ұлттық бас киімдердің ұмыт болған классика емес. Оның мән мағынасын бұрынғыдай жақсы білеміз деп сеніммен айталамыз.